Балапанның ойлыда сенің көрмендеріне жалғыз сәлем! Үйлерде отбасылық танымдық ойынсау ойзерек бағдарламасы! Құрметті достар, бүгін біз ойынына қойына қоймай, сайыс барысында екі топтың шапшаңдығын ақыл ойын жарысқа саламыз. Ойзерек жүргізуші мен Шерхан Бірназар, біз бастаймыз! Сайысымызды бастамас бұрын бүгінгі біздің қатысушы екі топпен танысып алайық. Оң жақтағы топ қалай аталады? Дана тобы! Кішкентай қызым Нұрдина келіп отыр, келіншегім Сұлушаш және мен Сәкен. Тамаша! Дана тобына құрмет қошеметтеріңіз! Ал енді Дана тобының қарсыласы сол жақтағы топ қалай аталады? Топты бастап келіп отырған бүгін балапан арнасының төрінде Әлтайыр! Мамасы Феруза! Папасы Саттар Ерубай! Дарабоз тобы және Дана тобы! Ойзерек бағдарламасына қош келдіңіздер! Құрметті қатысушылар, сайысымыз үш кезеңнен тұрады. Әр кезеңде екі ойыннан болады. Үш кезең бойынша ең жоғары ұпай жинаған топ жеңімпаз атанады! Ал еді әдеттегі дәстүр бойынша сайысымызды бастамас бұрын. Алғашқы болып, бірінші сайысымызды қай топ бастайды, соны анықтап алайық. Нұрдина, Әлтайыр, ортаға келіңдер. Ал енді менің қолымда екі шардың біреуінің ішінде белгі бар. Қай шардың ішінде белгі шығады, сол топ сайысты бірінші болып бастайды. Түсінікті ғой? Ал енді қыздың жолы жіңішке. Нұрдина, қай шарды таңдайсың? Жасылды таңдаймын. Тамаша. Ал, Әлтайыр, шарыңды ала ғой. Ал, ата-аналар, қолдау көрсетуге дайынбыз ба? Дайын! Әлтайыр! Шарды жарамыз ба? 1, 2, 3! Тамаша! Құрметті қатысушылар, Әлтайырдың шарының ішінен белгі балапанымыз шықты. Демек, сайысты бірінші болып бастайтын Дарабоз тобы! Алғашқы сайысымыздың ойын ережесімен таныс болу үшін құрметті қатысушылар экранға назар аударайық. Бұл ойын оп-оңай. Топ құрамындағы баланың құлағына. Құлаққа барқылы сөз жасырылады. Берген сөзі үнші ұшытылды үш қимылмен. Ата-анасына түсіндіру керек. Ай дұрыс сауапқа ұпай беріледі. Уақыт шектеулі. Тамаша! Қатысушылар, әр топқа 1 минуттан уақыт беріледі. Қазір енді Әлтайыр, қолымда құлақ қап, қазір құлағына кигіземіз. Сөзсіз іс қимылмен, іс әрекетпен ата-анаңа көрсетесіз. Жақсы ма? Естіген сөздеріңді. Келістік қой? Иә. Әкел бесті. Тамаша. Дарабоз тобы, қолдау көрсетуге дайынбыз ба? Әрине! Ендеше, 1, 2, 3! Жүтел. Тамаша, жүтел. Арқада кеттік. Қоян. Бір кезең дәу болған. Қазір бұл жоқ. Жойылып кеткен. Динозавр. Тамаша, кеттік арқарай. Одан кейін, мектепте. Тақ та сүрді бардыр. Не жатыр? Бор, тамаша, бор. Кеттік арқарай. Пол жуы батыр, шөп оры батыр, присоста батыр, шансор батыр, киімі түте батыр. Человек-паук. Биле батыр. Өрмекші адам. Өрмекші адам. Бұл тез бір бін. Қоян. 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 Уақыт аяқталды, Әлтайыр. 1 минуттың ішінде ата-анасы 5 сөзді тапты. Жарайсың, әкелесің. Әлтайыр. Тамаша. Ал енді Нұрдина, Дана тобының кішкентай ғана мүшесі ортаға келе ғой. Ал, Нұрдина, дайынсың ба? Иә. Ал енді Дана тобы 1 минутта қанша сөзді табады екен дәл қазір білетін боламыз. 1, 2, 3! Әр топқа 1 минут уақыт. Ал? Қуаныш! Қуаныш! Тамаша! Кетік әрі қарай! Ыстық! Ыстық! Не болды? Қапырық! Желдеткіш! Тамаша! Желдеткіш! Әрі қарай кеттік! Кілт! Әсіресі қыста, қыста! Пеш! Пеш! Тамаша! Кетік әрі қарай!
Құшақтау. Тамаша, құшақтау. Керемет, ары қарай кеттік. Жүрек. Тамаша. Ренжу. Ренжу, керемет. Әкел бесті. Бір минуттың ішінде Нұрдинаның атанасы жеті сөзі тауып үлгерді. Дама таба, жарайсыздар. Сайсымызды бастамас бұрын, сайс өлігесінен таныс қалу үшін экранға назар аударайық. Алақай, шойып саламыз. Экранға берілген суретті. Әкесі анасының арқасындағы парыққа салады. Анасы қимылын сезіп, баласының арқасына қайталау керек. Ал бала тақтаға салады. Ол түпнішқаға ұқсайым екен. Көлеміш. Құрметті қатысушылар, ойын шарты түсінді деп ойлаймын. Қазір сіздерге бір-бір сурет беремін. Ол суретті ешкімге көрсетпейсіздер. Жұбайларыңыздың арқасына сол суретті саласыздар. Ал жұбайларыңыз не сезді, соны қыздың арқасына салады. Түсінді ғой? Олай болса, мен сіздерге суретті берейін. Көрсетпейміз. Көрсетпейміз. Сіздер артқа қарамайсыздар. Ойын шарты сондай. Егер айтып қойып жатсаңыздар, ұпай санын шегереміз. Құрметті Қойзерек бағдарламасының көрермендері, екі топқа да берілген суретті сіздер табло арқылы көріп отырсыздар. Бастаймыз ба? Дайынсыздар ма? Бір, екі, үш, бастаймыз. Бұл ойын өте сезімдалықты қажет ететін ойын түрі. Сондықтан асықпай, сөйлемей, сөзсіз сурет саламыз. Тамаша, бірінші болып сайыс аяқтаған ол дана тобы. Не деген жылдамдық? Осы уақытқа дейін қатысушылардың арасында бұндай жылдам тез арада сурет салған ешкім жоқ еді. Ал бүгін дана тобы тез арада суреттерін салып тастады. Қойзерек бағдарламасы көрермендері, сайысымызда алғаш болып аяқтаған ол дана тобы. Дана тобының салған суретін дәл қазір Қойзерек бағдарламасында бірге көреміз. Ал тамаша, жүрек ұқсап тұр. Әп әдемі қылып жүректі салды. Тамаша, Нұрдинаның арқасына адам. Жүректі салды, керемет қылып, демек анасы дұрыс сезген. Ал Нұрдинаның салған суретін көрейік. Тамаша! Не деген сәйкестік! Нұрдина әкел бесті. Жарайсыздар! Ал дана тобының қарсыласы дарабоз тобының суретін көрейік. Сіздерге берілген сурет шар. Өздеріңіз көріп тұрғандай шар. Ал енді сәкеңіз алған сөреті ұқсайды шарға. Тамаша. Мамасы құртқан ба? Ал енді бұл жүрекше шар. Ал енді Әлтайырдан ешқандай кіна жоқ. Кіна анасы арқасына қандай сөрет салды, соны сезіп баласы да салды. Демек бұл енді жүрек! Бір емес, үш жүрек! Үшіміз ба? Жарай үшін, Әлтайыр! Ойын ережесімен танысып алайық. Ол үшін естеміз, балалар? Экранға назар аударамыз! Біз сипаттаймыз, сіз табасыз. Бұл жерде ой шығырғысын алады. Біз қандай сөз жасырғанымызды? Табуыңыз керек. Ау кеттік. Бала бақша жасындағы балалар өз түнген сөздерін өз тілдерінде сипаттайды. Қазір екі топқа төрт сөз беріледі, сол төрт сөзді табуымыз керек. Бірақ батырманы басып арқылы жауап береміз. Түсінді ғой, бастаймыз ба? Бір, екі, үш. Алғашқа сұрақ. Ол қатты шаршаған кезінде керек. Барлық адамға керек. Мен ол кезден телевизордан қараймын. Сонымен батырманы бірінші болып басқан ол дарабоз тобы! Теледидар? Дұрыс емес! Батырманы екінші болып басқан дана тобы жауап! Керемет! Дұрыс емес! Екі топта дұрыс жауап бере алмады. Дұрыс жауабы демалыс!
Қайсымыз әрі қарай жалғастырамыз ба? Иә. Келесі сұрақ қандай екен, бірге көрейік. Оны мамам қыдырғанға қолданады. Қазір де оны қолданды. Бірақ оны кішкентайларға қолдануға рұқсат бермейді. Себебі көзіне тигізіп... Тамаша! Батырманы бірінші болып басқан ол Дарабоз! Не ол? Жауап! Ақша! Дұрыс емес! Ал енді Батырманы екінші болып басқан ол... Я-я, Дана Тобы! Дана Тобының жауабы... Бет бояды. Бояны. Дұрыс емес! Я, құрметті қатысушылар, құрмет көрмен, екі қатысушы топымыз да дұрыс жауап бере алмады. Оның жауабы Иесу! Көңіл күй түсірмейміз, әлі алда бізде бірнеше сөздер бар. Дайынсыздар ма? Дайынсыз. Кеттік ендеше, келесі сұрақ. Анаға кішкентай бауыр, үлкен бауыр, мектептен бес ап кесе. Кішкентай бауыр анасына ештеңке істемейді. Сен қай кезде сүйтесің? Анама ыдыс жуып көмектескенде сүйтемін. Қуыным, ботам, алтыным деп айтады. Амаған шақыратын кезде айырушам деп бота. Я, Батырманы бірінші болып басқан ол Дана Тобының жауабы... Еркелету. Еркелету, тамаша! Ал Дарабоз Тобы, соңғы сөз. Кезеңдікке қосамыз. Дайынсыздар ма, Әлтайыр? Я. Кеттік ендеше, мұқият тыңдаймыз. Олар екеу үшеу болады. Мен оларды анам туған кезінде көрдім. Біздің үйімізде бар. Олар қызық, олар қызық, кеде бұзық. Білмейм, жақсы ма, жаман ба. Олар бірге ойнайды, бір-біріне. Батырманы бірінші болып басқан ол Дарабоз Тобы. Жауап, ойыншықтар. Дұрыс емес. Ал Батырманы екінші болып басқан Дана Тобы. Жауап, егіз. Тамаша, егіздер. Ал енді екінші кезеңнің, екінші ойынының ережесіне таныс болу үшін экранға назар аударамыз. Бұл ойын өте қызық. Ойнайсың, ойнанасын. Басты шарт, нысананы көздеп, сұраққа жауап беру. Жылдамдық, мергендік, білім бәрі бәйгеге түседі. Егер нысанаға дөп десе, ешқандай сұрақсыз ұпай елінесің. Құрметті қатысушылар, ойын шарты түсінікті деп ойлаймын. Бірінші болып сайысты бастайтын ол Дарабоз Тобына. Ең кішкентай мүшесі Әлтайыр ортаға кел. Қазір қай санға тиеді, біздің тақтаға яшықтарымыз шығады. Яшықтар арқылы ішінде сұрақтар бар. Сол сұрақтарға жауап береміз. Түсінікті ғой. Әлтайыр, дайынсың ба? Бастаймыз ба? Бір, екі, үш, кеттік ендеше. Тамаша! Бір лақтырғаннан 30-шы яшық ашылсын! Менің атым Қожа шығармасының авторы... Бердібек Соқпақбай! Тамаша! Ойланбастан бірден жауап берді. Ал, Әлтайыр, сәл осылай, сенде әлі алда 2 мүмкіндігің бар. Кеттік! Тамаша! Алпыс! Алпыс яшық ашылсан! Итте оның саны 42, мысықта 30, ал адамда 32, ол не? Тіс! Тамаша! Керемет! Ал, Әлтайыр! Тағы! Келесі мүмкіндік, соңғы мүмкіндік! Кеттік! Тамаша! Бір лақтырғаннан 23 яшық ашылсан! Аспан күмбезінде түрлі түсті доға түрінде көрінетін атмосферадағы оптикалық құбылыс... Кемпір болса! Кемпір болса! Самаша! Әлтайыр! Дарабоз Тобы 30 байдың бәрін
алып кетті. Әлтайыр, орныңа бара қой. Сайсымызда екінші болып бастайтын Дана топының беті мүшесі Нұрдина. Ортаға келе ғой. Ал Нұрдина ойын шарты түсінді деп ойлаймын. Сенде үш мүмкіндік бар. Дайынсың ба? Үш мүмкіндік. Көңілген керемет қой. Қолда көрсеміз бе атана. Бір, екі, үш, кеттік. Тамаша, бір лақтырғаннан 53 яшық ашылсын. Абайдың қанша қара сөзі бар? 43. Дұрыс емес. Сәл ғана қателестіңіздер. 45 қара сөзі бар. Нұрдина, дайынсың ба? Ал, кеттік енді шай. Тамаша! 40-шы яшық ашылсын. Адам миы орналасқан дене бөлігі... Бас? Бас! Әрине, бас! Тамаша! Ал, енді Нұрдина соңғы мүмкіндік. Бір лақтырғаннан дәл тегізді, 40-шы яшық ашылсын. Париждің бұл нышаны 1889 жылы дүниежүзілік экспо көрмесінің құрметіне салынған әлемдегі ең танымал сәулет туындысын атаңыз. Эйфель мұран. Тамаша! Керемет! Я, Париж десе ең бірінші қандай мұнара еске түседі? Эйфель. Тамаша! Керемет! Нұрдина, келбесті! Орныңа бара ғой. Ал енді осы сайыстың қорытынды ұпайын біліп алайық. Үшінші кезеңнің алғашқы ойын ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударамыз. Суреттерге қарап, ертегі құрастыр. Қиялына еріп беріп, түрі оқиғалармен. Суретті сөйлетіп қана қоймай, обызға еніп. Ертегіні ерекше айтып берген топ жеңімпаз атанады. Айтпақшы, тақырыбын қоюды ұмытпаңыздар. Дәл қазір енді біз сіздердің ертегі құрастыру өнерлеріңізді көретін боламыз. Қазір екі топқа да бірдей сурет беріледі. Сол сөретке қарап тұрып, басы, ортасы, аяғы бар шағын ғана ертегі құрастыруларыңыз керек. Ертегінің атауы болуы міндетті. Ойын шарты түсінті болса, бастаймыз ба? Бастаймыз. Бір, екі, үш. Біз бастаймыз. Қырық секунд уақыттарыңыз қалды. Сонымен уақыт аяқталуына жақын. 4 секунд, 3, 2, 1, 0. Уақыт аяқталды, қатысушылар. Ертегіні бірінші болып оқитын ол Дана тобы. Нұрдина, ертегінің атауы қандай? Аспаз. Аспаз, керемет. Ал енді аспаз ертегісі не туралы бізге айтып берші? Бір күні Али мен аспаз болады. Сол екеуі аспаз Алиге айтады. Сен ананасқа қосып бауырсақ жейсің ба дейді. Сонда Али, жоқ, мен жемеймін, мен домбыра ойнаймын деп айтады. Сонда аспаз сөйтіп ананасқа бауырсақ қосып дәмді көрінеді екен. Сонда Али оны жегенде, тағы жегенде оған дәмді болады. Маған тағы істеп берші, маған ұнап қалды дейді. Тамаша! Нұрдинаның қиялындағы ертегі қандай керемет! Ал мен дәл қазір ананас қосылған бауырсақ жегін келіп кетті. Ал енді Дарабоз тобының ертегісі қандай болады екен? Ертегінің тақырыбы томпақтың қиялы. Томпақтың қиялы! Атауыңыз қандай керемет? Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бүртеде, қиял ғажайып бір әлемде, томпақ есімді бір 6 жастағы жігіт болды. Томпақ кішкентайынан атасынан қалған домбыраны күмбірлетіп, шерткенді ұнатады екен. Күнде жатар алдында күмбірлетіп, дыңғырлатып, домбырадан күй тарта алмаса да,
неше түрлі әуендерді шертіп жатады екен. Күндердің бір күнінде әдеттегідей томпақ домбырасын шертіп жатып, көзі ілініп кетіпті. Бір кезде кенеттен керемет бір тәтті әлемге түсіп кеткендей. Томпақтың алдында керемет бір жаңадан достар пайда болғандай. Томпақтың жаңа досы алдына неше түрлі тәттіні, экзотикалық жемістерді, оның арасында қазақтың бауырсағын да әкеп аузына тығып жатыр. Томпақтың ана бауырсақ пен ананасты бірге жегенде сатан мырза омырға кіріп көрсетіп жатыр. Аузынан сілекейі аққанша тоя жеген томпақ қарны әбден тойып тырс еткен дыбысқа оянып кетсе, қасында ешкім жоқ. Қайда кетті? Сөйтсе томпақтың түсі екен. Жарайсыз! Келесі сайысымыз тікелей. Сіздерге қатысы бар. Ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Бұл сайысты ата-ана баласы туралы мәлімет береді. Ал ол баласының алдын ала берген жауабымен сәйкес келе ме екен? Бар жоғы 7 сұрақ қойылады. Қояйық! Нұрдина, Альтаир, қасыма келіңдер. Құрметті қатысушылар, біз алдын ала Альтаир мен Нұрдинадан жауап алып қойған болатынбыз. Қазір енді сол сұрақтарды сіздерге қоямыз. Қаншалықты балаларыңызды, қыздарыңызды жақсы білесіздер, дәл қазір осы өзерек түрінде анықтаймыз. Бірінші болып бас айтам, Дара Бостова! Ендіше, біз бастаймыз! Альтаирдің сүйікті мультфильмі қандай? Губка Боб. Балаңыз неден қорқады? Биіктіктен қорқады. Қандай тағам жемейді? Сорпа ішкісі келмейді. Сүйікті түсі қандай? Сары. Қай елге саяхаттағысы келеді? Дубайға. Жақсы, ең жақын досының есімі кім? Нұргелді. Сүйікті жемісі? Банан. Банан! Жақсы, қабылданды! Құрметті қатысушылар, дана тобы, ой шатты түсінікті, бастаймыз ба? Ал, Нұрдинаның сүйікті мультфильмі қандай? Жылдам-жылдам. Жауап жоқ, жақсы, балаңыз неден қорқады? Қараңғыдан. Қандай тағам жемейді? Ет жемейді. Аха, сүйікті түсі қандай? Күлгін. Қай елге саяхаттағысы келеді? Дубай. Жақсы, қабылданды, ең жақын досың есімі кім? Балжан. Сүйікті жемісі қандай? Банан. Банан, жақсы, қабылданды. Осы сайыс аяқталды, енді құрметті қатысушылар. Дарабоз тобының жауабын көрейік. Қаншалықты дұрыс жауап берді екен, экранға назар аударайық. Сүйікті мультфильмі Спанч Боб, дұрыс. Неден қорқады десе Альтаир құбыжықтан депті. Ал анасы екі деп жауап берді. Сүйікті емес тағамы сорпа-сорпа. Түсі қара, сары. Одан кейін қай елге саяхаттағысы келеді? Америка депті. Ал анасы Дубай деп жауап берген болады. Ең жақын досы Әмірулла. Ал анасының ойынша Нұргелді. Сүйікті жемісі қарбыз, анасының ойлауынша банан. Екі сұрақ па? Жақсы, жаман емес. Ал енді дана тобының жауаптарын көрейік. Ең сүйікті мультфильмі Леди Баг, одан кейін балаңыз неден қорқады десе Нұрдина елесі жауап берді, ал анасы қараңғы деп жауап берді. Қандай тағам жемейді? Пияз, қосылған мәнті, ал ет деп жауап берді ата-анасы. Сүйікті түсі қара күлгін. Қай елге саяхаттағысы келеді? Қытай, Дубай. Ең жақын досы Әнжу және Балжан деп жауап берді анасы. Бірден ойланбастан. Ең сүйікті жемісі банан. Бүгінгі барлық сайыстарымызды қорытындылайтын уақыт келді. Қай топ жеңіске жетті екен, дәл қазір қорытынды ұпайларын санау арқылы бірге білетін боламыз. Сонымен Дара Боз тобы 105 ұпай. Тамаша. Ал енді дана тобы қанша ұпай жинады екен? 125. Өзерек бағдарламасының жеңімпазы дана тобы! Құттықтаймыз!
белде қатысушы Әлтайыр Батыр. Мынау саған ең көңілді ойын алаңында қайта жүздескенше достар. Ойнаймын, ойнам десеңіз балапан ардасына. Ой, керекті көрінеді.